Армысыздар, эфирде диалог. Бүгін біздің бағдарламамызға Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің солтүстік Қазақстандық филиалының директоры Жумашев келіп отыр. Жумашұлы, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Қарашаның 15-і теңге күнін атап өттік. Ұлттық валютамыздың айналымға енгеніне биыл 24 жыл толып отыр. Қолданысқа келмес бұрын біраз қиындықтар болған екен. Жалпы кеңес үкіметі құлағаннан кейін осы рубльдан теңгеге өту қалай жүрді? Ұлттық банк қалай құрылды? Қандай міндеттер жүктелді ең әуелде? Сол туралы тоқталсаңыз. Жақсы, рахмет. Мен шынында да уақыт болса өтіп кетіп бара жатыр. Мінекей тәуелсіздігіміздің құрылғанына 26 жыл болса, валютамызды шыққанымызға да 24 жыл келіп өтіп кетіп жатыр. Әрине одақтан бөлініп шығу оңай жұмыс болған жоқ. Біз сол 91 жылдың өзінде бізде осы теңгемізге дейін ақшалай екі реформа болды. Жұрттар біреу білді, біреу білмей қалған деген сияқты. 91 жылдың бас кезінде ақпан айында Павловский реформа деген болды. Совет үкіметі 50 теңгелік мен 100 теңгелік айналымнан алынды. Бұрынғы 50 теңге 100 рубль деген болған, сол айналымнан алды. Сөйтіп неткен кезде 93 жылы үйенің екінші жарты жылдың басында, біз сол одақта мүше болып тұрсақ та, 92 жылда Россия мемлекеті өзінің Центробанк Россия деген банкнотын шығарды. Біздің бұрынғы инфляционный ақшаларымыз далада қалды. Көп ақша болды. Соған байланысты елбасы үлкен тез шешім қабылдап, өзіміздің ұлттық банкі валютаны кіргізу туралы шешім қабылдап. Ол шешім бір күнде болған жоқ, әрине сол тәуелсіздікті алған күннен бастап, сол дайындықтар жүре барды. Егер тәуелсіздікті біз 16 декабрь 91 алсақ, 92 жылдан бастап, сол күннен бастап, осының қалай тәуелсіз қыламыз деген жұмыстар әрине құрылымнан басталған жұмыстар жүріп жатыр. Оның жаңағы границаны бөлісу бар. Соның бәрі жұмыс. Ең бірінші мәселелер қалай тәуелсіз болу үшін не істеу керек, не болу керек, қалай соған байланысты көптеген шешімдер қабылданды. Міне сол 92 жылдың бірінші шешімі өзіміздің валюта шығаратындай қандай жағдай бар. Соған байланысты 92 жылы мына кітап фирмасы издательство кітап деген болды. Соның жанынан банкнотный фабрика құруға шешім қабылданды. Сол банкнотный фабрика құрылып, ең бірінші 93 жыл сол банкнотный фабриканың ішінде жаңағы ең бірінші біздің айналымға 93 ақшаны кіргізгенде ең бірінші құнды қағаз қылып, соның бірінші шығып тиын шығарды. Ақшалай тиын, 1 тиын, 2 тиын, 5 тиын деген ең бірінші білесіздер, оның бәрі қағазбен шықты 93 жылы. Ал негізі 93 жылы бізге сол өзіміздің бірінші ұлттық валютаны Британияның фирмасы Харрисон и Синовия компания жасап берді. Ол әрине бірінші шыққан эмиссионный жағынан шыққан ақшалар. Оған өзіміздің еліміздің жаңа ойшылдары, ғалымдары, қоғам қайраткерлері кірді. Әл-Фарабиден бастап ғалымымыз, Сүйінбай, Құрманғазы, мысалы Шоқан, Абай, Әбілқайыр хан, Абылай хандар болып кірді. Сол ақшаны сол жақтан бастырып шығарылды. Ол жаңағы 1 теңгеден 100 теңгеге дейін болды. Одан кейінгі сол жаңағы фабриканың басында сол фабриканы 95 жылға дейін іске бітіріп, 95 жылы бірінші рет 19 май күні елбасы өзі барып сол біздің банкнотный фабриканы ашып, тәуелсіз банкнотный фабриканы ең бірінші 500 теңгелік шығарды. Мен содан бастап, сол мінекей өзіміздің банкнотный фабрика сонда жұмыс істеді. Сол жұмыс істеп келе жатыр, қазіргі бүкіл жағдайға өзгеріп кетті. Қай қалада орналасқан? Алматы қаласында жеке орналасқан, өзінің үлкен жаңағы көлемді территориясы бар, үлкен өте ғимарат, өте жақсы, сапалы істелген. Бүкіл қазір ақша сонда басталды. Бүкіл ақша біздің ғана емес, басқа да шетел мемлекеттерінің банкноттарын шығарады. Егер естеріңізде болса, бұрынғы Совет одағындағы одақ көлеміндегі 4 мемлекетте осындай банкнотный фабрика бар. Ол біреуі әрине Россияда, госсознак бұрыннан келатқан, екіншісі Украинада, үшінші бізде, төртінші Өзбекстанда бар. Өздерінің шығарған есінде. Басқа мемлекеттер бәрінде жоқ, олардың көбісі кейбіреу бізге заказ береді, кейбіреу Европа заказ береді, сөйтіп мысалы сондай үлкен фабрика қазір құнды қағаздар, банкноттың жұмысын үлкен көлемде жұмыс жасап жатыр. Бір ғана банкнотка емес, басқа да осы Қазақстанның ең құнды қағаз деген қағаздарын соны шығарады. Акциз болсын, марксы болсын, басқа да сондай шығып жатыр. Енді біз білесіздер, жаңағы сұрағыңызға байланысты Госбанкі СССР болдық, одан кейін Казгосбанк болдық, одан кейін ресурсты жаңағындай
сырттан сол Россия Совет одағынан алып тұрдық, жекеменшік болған кезде біраз қиындықтар болды. Ол уақытта өз ресурсымыз болды. Ол керек, содан ұлттық банкі болып өзгеріп, жеке банкі, екі деңгейлі банк ашылды. Біреу ұлттық банкі, бірінші деңгейдегі, екінші деңгейдегі жекеменшік банкілер. Не солай банкілер болып көп банкілер ашылды. Оларға жаңағыдай айтамыз, ресурс, оларға ақша тауып беру керек болды. Ол деген көптеген жұмыс, валюта керек болды. Ол деген тоже көптеген жұмыс. Міне сол валюта өткізген уақытында егер біздің 1 миллиардқа ғана жақын ақшамыз болса, мысалы, ол кездің өзіне өте аздау ақша, 2000 жылдары уже 2 миллиард болды, мінекей 2000 жылдары. Сосын елбасымыз ол 2000 жылы 4 миллиард болса екен деп жүреді, Құдайға шүкір, бүгін енді только біздің осы золото валюта құндылығымыз ғана 32 миллиард доллар, 32 миллиард доллар. Яғни ол деген сөз 32 миллиард доллар біз мынау сырттан келетін мынау золото валюта резерв дейміз ғой, сырттан келетін товар қызметтің көлемін, мысалы сырттан келетін импорт дейміз, услуги дейміз, мысалы сол товар сырттан келетін қызметтің 9 айлық көрсеткішінен кем болмау керек. 3 айлық кем болу керек, бізде ол 3 есе көп, 9 айлық. Осы тұрғанда 32 миллиардымыз жеткілікті, мысалы, қауіпсіздікке жеткілікті. Сөйтіп, сол ұлттық банк екінші жаңағы көлемді банкі құрылды, қазір Құдайға шүкір, мінекей 40-қа жақын ұлттық банкі бар, басқа да мемлекеттік бір банкіміз бар, басқа 34-35 банкі үлкен жұмыс жасап жатыр. Өзі біздің Қазақстанымызға осы халықтарына жаңағы қарыз алуға, қаражат алуға, басқа да жағдай жасауға, валютада кооперация жасауға жағдай жасап жатыр. Теңгенің сол кезде дизайнымен кімдер айналысты? Теңгенің дизайны қалай пайда болды? Қандай ұсыныстар болды? Айтып отырмын ғой, теңгенің бәрі өзі шынайы өз адамдарымыз ғана айналысты теңге дизайн. Ол өте құпия болды, әрине. 92 жылдан бастап кірісіп, 93 жылда өз біздің білетін өздеріңіз көп жақсы білетін Мендібай Алин деген ағамыз болды, ол кісі әлі істеп жатыр. Сосын Тимур Сүлейменов деген жігіттер болды. Сол сияқты 3-4 дизайнер кісілер болды. Ең соңында сол жаңағы Мендібай Алин, Тимур Сүлейменовтің жаңағы проектлері алынып, сол жаңа іске кіргізді. Артынан қазір мынау өзгеріске байланысты, біздің көркеюімізге байланысты, әдебиетті жаңа біз бірінші үлкен еліміздің қоғам қайраткерлері, еліміздің атақты адамдарын кіргізсе, қазір жағдай дизайнер өзгеріп жатыр. Жаңа дизайнер өзіміздің тағы да жаңағы еліміздің байлығын, соны көрсететін табиғатымен, құрылысын, жалпы жаңа өзімізге құндылықтарды көрсететін дизайнерге айырбастап жатырмыз. Ол уақытта әрине Астана болған жоқ. Мінекей Астана келгеннен бері Астананың дизайнын кіргізіп жатырмыз. Яғни басқа шет елдерде қандай өзгерістер болып жатқан, қандай құндылықтардың бар екенін біз сол банкнот арқылы да көрсетіп хабар беріп отырамыз. 90 жылдардың басында теңге енді енгізіле бастағанда адамдардың қандай пікір пайда болды, қандай сенім болды ма теңгеге деген? Және қазіргі жағдай туралы, келешегі туралы не айтар едіңіз? Әрине бірінші кезде мына реформа кіру деген оңай емес қой. Аяқ астынан мысалы өзіңде біздің ішімізде ештеңе дайындалып тұрған жоқ. Біз жаңа сүйре дейміз ғой, шикізаттар деген өндіріп тұрдық. Мысалы өзіміз ештеңе шығармадық. Көбісін біз бидайымызды сол жаққа жібердік, ұнды да сол жақтан алдық, етті де сол жаққа жібердік, етті де сол жақтан алдық. Мысалы жаңа нефтің айтқан өзінде нефті де сол жақтан келді, сол жақтан алып тұрдық. Небір заттардың бәрін теміріміз болсын, жаңа көмірден басқасын бәрін сол жаққа жіберіп, екінші жақтан алып тұрдық. Аяқ астынан сенім бірінші кезде болған жоқ, енді десеміздегі дағдарыс болды. Ол уақытта бізде ғана дағдарыс болған жоқ, бүкіл КСР одағында дағдарыс болды. Үлкен сенім мемлекеттің өзінде дағдарыс болды. Олар өздері жекеленіп қалды, өздері қалай күн көреміз деген. Сол уақытта жаңағындай жол тауып, бірігіп іске кірісіп, содан жаңағы золото валютный резерв создавать етіп, сатқан товарларымызға валютамызды алып, сөйтіп арқаты көркейткен жағдайымыз бар түгел. Мінекей қазір Құдайға шүкір валюта айналысымыз деген өте көп деңгейде, мысалы айтып отырмыз, шет елдер өзі біздің ошақтың өзінде де қанша жекеменшік мекемелері бар. Мысалы 500-ге жақын, 600-ге жақын мекемелер бар, шет елмен айналысатын, қызмет айналысатын. Сосын қазіргі сенімдегі мол, Құдайға шүкір айтып отырмыз ғой, қазір мінекей өзі жігіттер, жақсы бизнесмендер шығып жатыр, кіші, үлкен жаңағы бизнес салалары жұмыс жасап жатыр. Қазіргі жағдайда жұрттар өзі мысалы өзінің салымын теңгеге айналдырып отыр. Өйткені ол теңгеменен долларды аласың, ол теңгемен евроды аласың, ол теңгемен рубльді аласың, ол теңгемен Қытайдың юанды аласың.
қазіргі жағдайда мысалы біздің бұрынғы көбір мемлекеттерді, үлкен мемлекеттер, Қытай сияқты мемлекеттермен біз есепті әуелі долларға, содан кейін барып айырбастайтындай. Қазір мына біздің елбасының саясаты мен банкының саясаты бойынша сол мысалы Қытайға өз теңгемізбен тура аударамыз да, солардың юанын аламыз. Олар да өздерінің юанын бізге алдырады да, теңге алады тура. Өйткені олардың біраз компаниясы бізде істеп жатыр. Біздің біраз жұмыстарымыз қосалқы совместно дейміз ғой, бірге кәсіпорындарымыз Қытайда істеп жатыр. Соған байланысты көптеген студенттеріміз, азаматтарымыз бәрі оқып жатыр. Қазіргі жағдайда өздеріңіз көресіздер, платежный карточкамыз бар, иә. Сіз шетелде тұрсыз ба, қай жерде тұрсыз, білмейсіз, сразу сол шетел банкімен ақша сол минутта түседі. Сол сізге деген бұрынғыдай жаңағы бір жеті срочный телеграмма беріп баламыз демейміз. Қазір үйде отырып күндізде, түнде де мына мобильный телефон бар, IT телефон да, IT интернет бар, интернет банкинг бар дейді, жаңағы банкинг деген жаңағы карточкамен жұмыс жасай бересің. Күндізде, түнде де балаң ақша аудара бересің, ала бересің, түгел олдан жұмыстарын жасай береді. Сөйтіп сондай мысалы деңгейіміз мысалы шетелдік дамыған елдердің деңгейіне жетіп тұрмыз осы тұрғанда. Бұрынғыдай бухгалтерге бармайсың, кассирді іздемейсің, қай жерден өзің ыңғайлы жерден барып банкоматтан ақшаңды аласың, рестораныңа барасың, магазиніңе барасың, саудаңды осы карточка арқылы яғни деген сөз жаңа банкінің валюта операцияның өз деңгейіне жетіп тұрғандығы осы уақытта. Енді тағы да қандай бір бизнестің түрі бар екен осы деген қазір жағдайда тұрмыз. Ол болу керек. Біздің импортымыздан экспортқа шығатын неміз көп болу керек. Сонда біздің теңгеміздің құны да артады. Біздің еліміздің де көркейеді. Енді қазір жыл басынан бері тұрғындарға бүкіл енді мына банктерден қанша көлемде кредит беріліп отыр. Кредитті алу, оған төлеу мүмкіншілігі де бірден тұрғындардың деңгейін енді өмір сүру деңгейін көрсетеді ғой. Бізде осы жылдың басында мысалы келгенде 90 миллиардқа жақын кредит болатындай да, берешегі. Қазір 105 миллиард болды. Ол берешек салды. Негізінде биылдың өзінде біз 90 миллиард кредит беріп отырмыз банкілерге, банкілер халыққа беріп отыр. Ол кредит деген биыл береміз, келесі жылғысы бар, мысалы қанда биыл жабады, келесі қайттан алады, сөйтеді. Негізінен осы ешкімнің қолын тоқтатып атқан жаққа жаңа оның үстінде мына шағын бизнес дейді ғой, соған да беріп жатырмыз. Оның сыртында қазір банкілердің сыртында үкімет жаңа саясат бойынша жаңа микрофинансовый организация, банк сияқты организация ашуға жағдай жасады. Олар банкінің сыртында өздері беріп жатыр. Оларға ақшаң бар ма? Бере бер. Олар кепілдік сұраудан мүмкін, сұрамаудан мүмкін. Олардың үшінші деңгейлік деген сияқты үшінші деңгейлік. Проблемный несиелер бар ма? Көп па? Әрине проблема ол бар ғой, болмаған проблемный кредиттер бар. Бар енді бізде өте мынау товарға, киім-кешекке, потребительский кредитование дегендер өте көп беріліп жатыр. Оны өздеріңіздерді көріп жатырсыздар. Мына соған байланысты мына товарды өткізем деп көп кредит алып, бірақ товарлар өтпей тұрған жағдай бар. Жалпы қаланы көрсеңіз, өзің лайырлар, қай жер болса да, жалғыз біздің Петропавл емес, басқа қалалардың бәрінде де солай көп товарлар әкелінген, бірақ солар өту жағдайы жылдан жылға қиындап бара жатыр. Соған байланысты олар товары бар, бірақ кредитті қайтара алмайтын жағдайлар. Бірақ біздің мына регион бойынша ол көп емес, 6-6%. Жалпы Қазақстан бойынша ол 9% құраса, бізде 6-6%. Биылғы жыл мына бидайға байланысты болды ма, көптеген жақтар қайтарылды. Негізінен жалпы жаман емес бізде, бірақ онда енді 10%-ға жетпейді, ондай бар. Сонда енді бұлай банктерді депозиттердегі адамдардың кейбірі доллармен салып жатады, кейбірі енді евромен енді аздау шығар, біреу рубльмен, біреу теңгемен салып жатқан депозиттердің үлесі қанша мысалы? Теңгемен көбейіп жатыр, қазір 67%-ға келді, 63%-ға келді, 37% басқа валютада тұр, рубль, бізде көбінесе доллар, евро деген сияқты. Сол жылдан жылға айтып отырмын ғой, теңге оның өзінің абыройын артып келе жатыр, соған байланысты теңгеге деген сенім көбейіп келе жатыр. Сосын жаңағы теңгені салғандағы депозитінің құны бөлек, мысалы 10% теңге болса, басқа валютада 1%, 2% ғана. Депозиттердегі жалпы көлемді айтуға бола ма? Болады. Бізде бұрын жыл басында 102 миллиард болды, қазір 130 миллиард теңгеге жетті. Өте үлкен 30%-ға жақын өсім болды. Ол деген сенім. Бұл біз сізге айтып отырғанымыз әлі 9 айдың көлемінде айтып отырмыз. Өйткені біздің әлі шынайы ақшаларымыз әлі жиналған жоқ. Егініміз біз егін шаруашылығы мен мал шаруашылығы біздің регион.
қазір мына егініміз жақсы жиналды, оның центнер жайынысы да жақсы болды, 18-2 деп айтып отырмыз да. Соған байланысты сапасы да жақсы. Енді соның құнын күтіп отыр, қалай болады деген сияқты. Сол жақсы сатылса, депозитіміз одан да көбеюі мүмкін деген сияқты. Жақсы. Енді бір сұрақ, келешекте осы алдағы уақытта теңгенің долларға шаққандағы бағамы қалай өзгеруі мүмкін? Енді оған айтып осындай сұрақтарды көп қояды ғой, бірақ осындай көп қойғанда, осы жалпы мен қарапайым тілде айтамын. Мысалы біздің теңгенің құлап кететіндей, мысалы өзіңіз қарап отырсаңыз, отбасынан, көршіңмен қарым-қатынасы, жұмысыңыздан көріп отырсаң жағдай, мысалы сол көпінде жаңағы айтып жатқан еккен егімізді егіп жатырмыз, өсірген малымызды өсіріп жатырмыз, иә. Өзіміздің жемістік жетістікті өзіміздің істеген өсіріп шығарып жатырмыз, өзіміздің кірпішімізді құйып жатырмыз, өзіміздің асфальтымызды істеп жатырмыз. Былтыр не істесек, біз соны істеп жатырмыз. Внутрь өзіміз жұмыстар, иә. Яғни осыншама қылдырып кететіндей, ұлағырап тұрғанда сырттан басқа бір не болмаса, ондай жағдай жоқ. Тұрақтылық бар дейсіз ғой. Тұрақтылық бар. Сол сияқты бізге сырттан келіп бір кедергі жасайтындай ештеңе жоқ. Қобылжып қалатындай былай тұрғанда ештеңе жоқ. Достық қарым-қатынасымыз біздің өте экономикамыз дамыған елдермен өте жақсы. Россиямен кеше ғана Челябинскіде бірге бас қосты мынау да, шекаралық облыстар. Келесі жыл бізде бас қосайық деп отырмыз. Яғни ол біздің достық қарым-қатынасымыз. Не только көңіл, оның бір жағындағы жаңағы экономикалық экономиканы дамыту сол мақсат, иә. Мира Жумашев, осымен біздің бағдарламамыздың уақыты тамам. Сізге әңгімеңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызда тек қана жетістіктер тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет.